Баршаңызға сәлем. Бүгін біз сіздермен сывороткада, яғни сары сумен дайындалатын блины жасаймыз. Және ішінде творожный начинкасымен. Мен осы творогты жасағанда шыққан сары суды қолдандым. Ең алдымен ұнымыздың үстінен жұмыртқаны саламыз, араластырып аламыз. Оның үстінен сұйық майды құйып араластырамыз. Енді осының үстінен сары суды аз-аздан қосып отырып, жақсылап араластырамыз. Үстінен қантымызды қосып араластырамыз. Кішкене ванилин қосамыз. Және де жарты шай қасық ас содасын қосып, жақсылап араластырамыз. Массамыз дайын, блинымызды пісіраміз. Табамызды жақсылап қыздырып, бірінші блиныды пісіретін кезде май жағамыз, одан кейін майдың қажеті жоқ. Барынша жұқалап құюға тырысыңыздар. Әр жағын 1 минут көлемінде пісіраміз. Дәл осылай барлық құймақтарды пісіріп аламыз. Құймақтарымыз дайын, енді начинка дайындаймыз. Начинкасын дайындау үшін творогтың үстінен сметана қосып, қант салып, 1 келкі болғанша араластырамыз. Блинымыздың үстінен салмамызды салып, конвертик жасап ораймыз. Тойымды таңғы ас немесе түске басар ретінде дайындасаңыздар болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер, дәмді әрі пайдалы болып шығады. Каналға тіркелмесеңіздер тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Ас болсын.